Кедір бұдыр, ойқыш-ойқы жолдар теректідегі Қазмис көшесі тұрғындарының наразылығын тудырып жатыр. 2014 жылы Алатау ауданына кіргеніне қарамастан, жолдарына әлі бір ретте ірі жөндеу жасалмаған дейді. 10 жыл болды, ешкім жасаған демес. Өзіміз сол жаңағы көршілер, осы жердің тұрғындары жиналып, өз қаражатымызға жасатып жатырмыз. Жылына екі рет түзейміз ғой, екі рет жасаймыз. Жаңа тракторды бәрін өзіміз нанимать етеміз. Отходный жаңа бу үшіне асфальт алып, сонымен жасаймыз. Но көпке шыдамайды. Бір жаңбырдан кейін міне жолдың түрі мынандай болып тұрады. Алатау ауданы әкімдігі жол салмас бұрын мұнда жуырда инженерлік желілердің тартылатынын хабарлады. Тиісті басқармаға су мен канализация жүргізу бойынша ұсыныс беріліп, жобалық сметалық құжаттамалар дайындалыпты. Тіпті бұл жұмыстарды жүргізетін мердігер мекемеде анықталып қойған екен. Жақын арада орталықтандырылған су мен кәріз жүйесін жүргізу бойынша құрылыс жұмыстары басталады дейді коммуналдық шаруашылық бөліміндегілер. Ауа райының кішкене қолайлы жағдайында құрылыс жұмыстарын бастайды орталықтандырылған су мен кәріз жүйесін жүргізу бойынша. Оның ішінде 44 шақырым су, 32 шақырым канализация тарту бойынша жоба шыққан. Жобада осыншама үлкен көлемдегі жұмыстар жоспарланып отыр. Ол енді биылғы бір жылдық қана жұмыс емес, 21-22 жылға жоспарланған жұмыстар. Жолды салу үшін бірінші инженерлік желілер тартылу керек. Ықшамаудан тұрғындары жол мәселесінен бөлек көше жарығына да қатысты шағымданды. Жарық шамдары былтыр қараша айында орнатылғанымен әлі жанбай тұр. Вечером. Бұл жерде көше жарығы жоқ, болған да емес. Кешкісін балашақ емес, өзімізде жүруге қорқамыз. Талай рет айттық та, бірақ шаруа жасалар емес. Ал әкімдіктегілер мұндағы трансформаторлық қондырғылардың бәрінің жекенің меншігінде екенін айтып, келіссөздер жүргізіліп жатқанын жеткізді. Жауаптылар теректі шағын ауданы осы жылдың соңына дейін толықтай көше жарығымен қамтамасыз етіледі деп сендірді. Теректіде қазір бізде барлық көшелерге жаңағы лампалар қойылған. Бірақ қосылмаған себебі бар. Өйткені ол жерде мемлекеттің теңгеріміне қарайтын трансформаторлық қондырғы дейміз ғой, тоқ беретін. Сондай жоқ. Ол жердің бәрі жекеменшіктің қолында. Қазір біз жекеменшікпен келіссөз жүргізіп жатырмыз. Көше жарығын солардың жаңа трансформаторлық қондырғысына қосу бойынша. Өңірде орталықтандырылған су мен кәріз жүйесін жүргізу бойынша құрылыс жұмыстары аяқталып, жол мәселесі толық шешілгенше, тұрғындардың жүріп тұруына ыңғайлы болу үшін шамамен наурыз айының ортасына қарай уақытша жол жөндеу мәселесі де қарастырылмақ. Сая Меңдеке, Аян Рафин Әрікбаева, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.